Сайлаудың өтіп жатқанына күн жарттан ауды, қазір еліміздегі 10 мыңға жуық дауыс беру учаскісінде қызу қарбалас. Оның 189-ы Астана қаласында орналасқан, біздің түсірілім топшылардың біріне аттанған болатын. Нөмірі 89-ші сайлау учаскісінде тұрған тілшіміз Аслан Қаженовтен дауыс берудің қаншалықты белсенді жүріп жатқанын сұрап білейік. Аслан, сөз сізгіні өзіңізде. Қайырлы күні, Жанар. Учаскелердің жұмысын бастағанына 7 сағаттан астам уақыт өтті, және осы аралықта сайлаушылардың көпшілігі өз таңдауын жасап үлгерді. Мүмкін өзге жерлерде басқашалау, бірақ дәл осы нөмірі 89-шы сайлау учаскесінің тізіміндегі азаматтар аса белсенді. Мұнда жалпы тізім бойынша тіркелген 2555 адам бар. Келушілердің көңіл-күйі керемет, сайлау учаскесіндегі атмосфера сырттай қарағанда мерекені еске салады. Әсем әуен ойнап тұр, ал адамдар бұнда бала-шағасын ілестіріп, отбасы болып ағылуда. Студенттер мен зейнеткерлердің де қатары көп. Айтпақшы, олардың тегін тасымалдауына арнайы автобустар алдырылған. Сол көпшілікпен бірге дәл осы сайлау учаскесіне түске дейін мемлекет хатшы Гүлшара Әбдіқалықова мен мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы келіп, өздерінің азаматтық таңдауын жасап кетті. Ең қызығы, дәл осы учаскеде тіркеуде тұрған 15 адамның бүгін туған күн екен. Сайлау күні қос мерекеге тап болғандарға ыстық тілектер айтылып, естелік сыйлықтар табысталды. Бүгін біз осылайша бірнеше сайлау учаскесіне барған болатынбыз. Байқағанымыз, байқаушылардың қатары өте көп. Әсіресе халықаралық байқаушылар әр учаскеге жеке-жеке бас сұғып, жұмыс барысымен тыңғылықты танысып жүр. Бұған қоса әр учаскеде кандидаттардың сенімді өкілдері бар. Сондықтан біздің ойымша, әзірге сайлау бір қалыпта өтіп жатыр, ал нақты бағасын сайлаудан кейін осы мамандар өздері бере жатар. Әзірге осы сайлау учаскелеріндегі жағдайды алдағы уақытта да осылай назарда ұстаймыз. Сәйкесінше алдағы сағат жаңалықтарында соңғы ақпарларды тікелей эфирде беріп отырамыз. Сөз кезегін студияға берем. Рахмет ақпаратыңызға. Бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аслан Қаженов болатын.